Kürmetli kurumunda bugün bizim konağımız Amantay Aytmarzulu Doğlak. Bunu kalamızdaki aksakallar. Ardagedi. Ya, Ardagedi'nin törögası. Sıla bu? Ardagedi kengesin törögası. Ardagedi kengesin törögası. Şimdi, belki bunu aksakallardan küyün, cağdayın bugünkü. Sizden artık çıkıp bilmeydik. Kalay bugün. Tanıştır çıkıpları. Şehitlep kalan yok bu olur. Aksakallardan o aksakal deyimize köbe ketip jatır oy. Mısalı, kazır 20 adam Lotan soğusuna katısıkan 20 adam kaldı. En jası 93'tü. Al endi mine 2800 Тружники тылды соғыс кезінде 41-45 жылдары бала кезі бұлардың. Сол кезде мына станокқа тұрып заводта, ауыл жерде, егінде, мал шаруашылығында жұмыс істеген адамдар. Бұлар не дейді? 41-45 жылдар жұмыс істеген адамдар, бұларды тружники тылды дейді. Тыл еңбеккерлер. Қалғандары мына өздерінің уақыты жетіп, жасы келгендер кәдімгі пенсия пенсионерлер. Ал енді бұл ақсақалдардың енді айтқанда әрбірінің жағдайы әртүрлі. Мысалы, мына отан соғысына қатысқандар 180-160 мың пенсия алады. Одан кейін 9 майға мына үкіметтің тарапынан біздің қаланың өзінде 600 000-650 000 ақша береді. Сол 9 майға отан соғысына қатысқан. Одан кейін 4 адам бар мына Ленинградтың блокадасында болғандар. Одан кейін 4 әйел адам бар, мына не вдова дейді. Күйеулері үйленгеннен қолма-қол соғысқа кетіп, қайтпай қалып, одан кейін тұрмысқа шықпағандарды статус бар. Вдова деген деп ұқтыңыз. Жеке. Жесір адамдар деген сөз. Бұларға да мына үкіметтің тарапынан қаражат беріліп тұрады. Ал енді біздің мына ақсақалдарымыз әйнен отан соғысына қатысқандар көбі 30 шақты адам үй алды осы мен істегенде 12 жылдан бастап істеймін мен. Енді бір ақ адам болды бұл Ақсуаттан келген. 75 жыл соғыс біткеніне содан міне еш жерде бұл тіркеуде болмаған, ешкім көңіл аудармаған. Осында көшіп келіп ұқтыңыз ба? Елдің бәрі ана мынау несін алып жатса, бұл кісі босқа жүрген, мал баққан, ауылда қалған сол кісіні біз барлық документтерін жинақтырып, военкомат арқылы министерство обороны дейміз, соғыс министріне жазып, сөйтіп ол кісіні Ұлы Отан соғысының ардагері деген удостоверін алып бердік. Сол кісі ғана үй алған жоқ, үй берілген екен, бірақ сатып аласың дегендей қылған ба, соны қазір қайттан қарап жатырмыз. Енді мысалы бізден ақсақалдардың несі, мысалы мына қалада тегін жүру автобуста дегенде. Сонан кейін мына жақсы олардың елдері мына мысалы қазір біз мысалы өздеріңіздің Спектр газеті, Ертіс өңірі газеті осыларды текке сіздер бергеннен кейін біз алып барамыз да өзімізге келіп алып кетіп жатыр олар. Алып жатыр. Бұл да үлкен нәрсе. Қазір өз газеттің өзі қымбат. Тем более мынау ақсақалдары дегенмен ветерандардың бұлар газет оқымай, телевизор көрмей, жаңалық көрмей, бұлар отыра алмайды. Активник. Одан кейін екінші бұлар мына қаланың дағы тұрмысын пульсті ұстап отырады. Қай жерде немене бар, өсек аяңның бәрін жақсы естіп жүрген адамдар. Сондықтан мына газеттің енді көп, мына неден Ертіс өңірі Спектр деп отырмын. Дидар облыстан аламыз, көбіне береміз. Одан кейін не Рудный Алтай деген газет. Одан кейін өзіміздің мына ардагерлердің республикалық ардагерлер ұйымының шығарып жатқан Қызылордада органы газет бар, ардагер деген газет. Соны береміз былай. Оның бәрі де бұларға рахметін айтады. Одан кейін енді өзіңіз білесіз, мына 1-ші октябрь айы бұл ардагерлер әңгіменің ден пожилого қарттар күні дейміз ғой. Соған байланысты мен обращение жасаймын, әкім де жасайды. Соған байланысты мына кәсіпорындар, соған басқа да мына учреждение организациялар өздерінің ардагерлеріне подарка жасайды. Подарка болғанда ақшадай береді, одан кейін тамақ болсын, сондай қамтамасыз. Қолда бармен көмек істеді. Ол да теріс не сыртта қалмайды ардагер. Сондықтан біз енді ардагерлер 60 мың ардагер бар барлығы қалада. Ол үлкен армия 60 мың. Үлкен армия түгелінің списігі бар. 100
150 Омарбек, 150 первичный организация бар. Onun içinde bari festivalde первичный организация bastıkları var 150. Осылардың барына байланыс жасап отырамыз. Сонан кейін, енді ең көбі, әсіресе көп организация мынау мұғалімдердің организациясы. Екінші медиктердің, мұғалімдердің организациясына осында бұрынғы ескі мұғалім сол басқарады. Мына кімдерді Зырап Ахрамина Гладышева деген адам басқарған. Енді ол кісі пенсияға шығады енді. Бірақ басқа біреуді дайындап отырмыз. Енді үшінші асыратын жоқ дайындап отырғанымыз. Келістік Қайыры басқар деген болған. Мына Жаңасымай ауданында мына областно больница главный врач болған. Ол да пенсионер адам. Соғысын дайындап жатырмыз. Олармен жұмыс жасау керек қой. Себебі мына пандемияға, мына ковидке байланысты дәрігерлердің авторитеті өте жоғары болды қазір. Бұлар көп нәрсені сақтап қалды ғой. Бұрын білінбей жүретін. Сондықтан бұл медицина саласы ардагерлерге үлкен көмегі тиіп отыр. Одан кейін мына дом престарелық дейді. Одан кейін мына онда да ардагерлер көбі пенсияға шыққандар. Солар текке емделіп, текте тамақ ішіп сонда жатыр. Оған барсаңыз қандай рахметін айтып риза болады. Үш мезгіл тамағын ішеді деген сияқты. Мұның бәрі үкіметтің қамқорлығы деп есептейміз ғой енді. Екінші, бұл енді әртүрлі саласында әртүрлі үкіметтен алып жатқан қамқорлық бар ардагерлер. Мысалы, мынау әлгі қайтыс болады ғой. Қайтыс болғанда мына зиратта жерді сатып сөйтіп жатыр ғой. Мыналарға текке береді біз. Одан кейін қайтыс болған адамның семьясына, туған туысқандарына микролог беріп, одан моральный кішкене поддержка ғой деген сияқты. Оның әсіресе өзің білесің сен. Сендердің газеттеріңе шығадың ғой. Спектрге шығады, Ертіс өңіріне шығады. Көп олар өзі. Ал енді тағы бір айта кететін нәрсе, мысалы мынау Павлодар облысында, қаласында, одан кейін мына Көкшетауда әдейі арналған ардагерлер үйі деген болады. Ол жататын үй емес. Иә, әлгі мен онда оқыдым, хабарлар едім. Олардың өзі бір қызық. Бас қосып отырды, дәл балабақшаға барғанда барып таңертең бір бірін араласып газеттерін оқып жағдайларын оқып оқып бір бірімен түсінісіп аралас құрас общение дейді ғой орысша айтқанда. Дұрыс айтасыз. Бұл енді адамның көңілін көтеруге қазір үйде жеке отырғаннан гөрі анау жақсы ғой. Өте дұрыс. Себебі біріншіден бұл ардагерлеріңіз ертеде көбі мына біздің халық шаруашылығының өркендігі сіңірген еңбектері ұшаң теңіз ғой. Бұлардың барлығы таза еңбек істегендер. Мысалы мынау ауыл шаруашылығында жүргендердің бәрі енді өзіңіз ойлаңыз, сіз жақсы білесіз, аралатын ғой ертеде әрбір қыстаққа шейін барып жүрдің. Мысалы анау жаздыгүндер анау трактордың өзі күн аспан ауа райының өзі 25-30 градус ыстық болып тұрған трактордың ішінде 40 градусқа шейін барады. Сонда уборканың кезінде мына пассивной кезінде бұлар 12-10 сағатқа шейін жұмыс істейді. Соның ішінде отырып көріңіз енді елдің бәрін мына біздің мемлекетіміздің мына азық түлік несіне қарсы тұрғандар ғой, безопасында безопасностьте еңбек етті. Бұлардың барлығын еңбегін бағалайтын керек қой. Сондықтан таза еңбек істегендер бұлар. Ал енді мына ардагерлердің несіне әлгі үйіне мен көрдім, Павлодарға барып көрдім. Үлкен екі бөлмелі үй берген, бір зданияның ішінде бөліп берген. Значит, шахматы тұр, телевизоры тұр, кісері кісі дейді ғой әлгі біреу. Сонысы тұр, соның компьютері тұр, печать дедім. Ана біреу кейбір қағаздарды олар әлгі неге соны анамынауға бармайды, сол жерден істетіп алатын көрінеді. Одан кейін соның ішінде өзінің хоры бар, концерті береді. Мына жерде инструменттері де тұр. Одан кейін түгел отан соғысына қатысқандардың барлығына портреттерін рамаға іліп қойған деген сияқты. Одан кейін біз неге істейміз? Біз енді соны істеу керек. Енді соны істегенде мен өзі 5 жыл 6 жыл болды айтып келе жатқаным, бірақ көңіл аударылмай қалды соған. Әне мына парктің ішінен жасаймыз деген сөз болған тұғын. Ол да қарасам оның ішінде кішкентай ғана бір бөлме болыпты. Ол келмей бер жағында тұр ғой. Сондықтан бұл тегінде үлкен қамқорлық. Бұлар тек қана әлгі газет оқып шахмат ойнамайды.
Bular öt jaңа айтып отырмын ғой, өткен өмірлерін біріне бірі айтып, соған риза болады ғой. Моральный рух алады ғой. Соңғыдан ол үлкен керекті, соңғы мына саясат жағына, бұлар саясатты да заңның бәрін біледі. Шемшіге шығады. Жан өзі шын жасатты, кейбіреуі отан соғысына қатысқандар қайтыс та болып кетті. Капризнилер болады бұлар. Құтымызды көп нәрсе ғой, қойып қалатын сақ түйекке. Соның бәрін бабында болу керек деген сияқты. Өзімізден де 70-ке келген ардагеріміз ғой, былай қарасаң. Өткен өмірден енді ол біз халықтың ішінде жүрдік. Бәрін білеміз. Білемін дегенде енді халықтың психологиясын жақсы түсінеміз. Сондықтан бұл бұлар жас бала сияқты. Жаңағыдай детсадқа жиналғандай жиналады да, өздері сол әңгімелесі, бір-бір ой білесің, бұны кезде мынандай болып еді. Ана Хрущевтің кезінде мынандай болды. Сөре сол айтады енді. Иттің баласы әлгі кімді айтады? Біздің ЦК-ның бастығы болған. Халықты соттататын Ежоптың кезі. Соның бәрін бұлар айтып отырады. Соның кейін кезде қалды. Селенаның кезінде тың жерді көтеру. Одан кейін мына біздің әлгі пленумнан кейін қабылданған Қазақстанды 50 миллионға қой жеткізу керек санын дегенде, сол жерде істеген еңбектерін одан бертін келе бұлар мына комсомолсың молодежь бригада құрғандарын айтады. Баяғы сол кезде ауданның басшыларының істеген еңбектері ұшан теңіз ғой. Оның айтып кетейін деп отырған менің мысалы, біз айырылып қалдық үлкен адамдардан көбінен. Мысалы анау кім, Хафиз Матаевич Абай ауданының, одан кейін мынау кім, Сембаев Нәсен ауыл шаруашылығы жылдарын көп көтерді. Одан кейін мынау Анатолий Семенович Еременко дегендеріңіз, бұлардың еңбектері ұшан теңіз ғой енді. Сондықтан енді бұл мысалы біз мына қастарында жүрмесек, бірге істемесек те қастарында жүрдік. Көптеген үлкен жиналыстарда сөйлеген сөздерін, қоятын мәселелерін, не шешілді, не қойып жатыр, халыққа істеп жатқан еңбектерін бәрін естіп жаттық. Бұлардың барлығы бізге үлгі. Біз солардың артынан келе жатқан адамдармыз ғой. Енді оның үстіне енді 70 дегенде аз жас емес, қарап отырсаңыз әшейін көңіліміз не сияқты, екеуміздің әйтпесе екеуміз де келіп қалдық қой енді. Ал енді мынау жаңағы мысалы мына кімге, Нәсен Ибраевичқа, ол бір ай дей ме екі ай ма ерте кетіп қалды кімнен, Хабезенов. Ал енді қазір ардагерлердің ішінде жүргендердің ішінде ең үлкені жасы Мұстафа Ілиясов. Ол кісі де көп жыл еңбек істеген адам. Мына оқу ағарту ісінде, соңында Бородулиға көп жыл айтпаком болды. Осында мына баспахана жайынан көп нәрсе істеген. Одан кейін Қожағұл деген ақсақал жүр, Тоқабаев. Одан мына біздің қаладағы ең өндірістік аудан Калинин ауданын басқарды неше жыл. Народный контрольді басқарды көптеген жігіт. Таза адам. Таза. Сол жігіт мынау қаржыға елде мынау осында жүргендер алып берік болды, ескақты соның бәрін тәрбиелеген осы Қожағұл. Осындай адамдар бар. Енді анау Сұлтанов деген ақсақал бар. О да жасы кеп қалды. Ол да мына Ақсуатта тас кескенде бізде облсполком замы болды, ауыл шаруашылығы. Бұлардың тарихтары терең ғой. Бәрі қайтыс болғаннан кейін ұмытылып қалады. Оларды ұмытты үшін, еске алу үшін мысалы біз қалдыруымыз керек осыларды айтып келешек ұрпаққа. Осыларды еске алу үшін тұрған үйіне тақта қойып көше беру бар ғой, құдайға шүкір көшелері осы кейде өтпей жатады. Енді мысалы Хафиз Матаевичқа бір көше міндетті түрде, мына Нәсен Ибраевичқа мен ходатайство жаздым әкімге, Нәсен Ибраевичқа көше беру туралы. Енді оны мына анама сеске комиссия қаралады, бірақ соны қолға алуға жүргізу керек қой. Соның бір айта кететін нәрсе, омеке сіз білесіз қазақтың левитаны Әнуарбек Байжанбаевты. Ол да өзіміздің мына Абыралының тумасы ғой. Ол да үлкен адам. Сол кісіге бір енді ешкім ата алмай қалды. Әйтпесе ол кісінің сөйлеген сөзі мысалы 54-ші жылдары, 55-ші жылдары, 52-ші жылы Алматыдан әлгі Родинадан кішкентай радио бар, содан мына спектакльдерді айтып жатқанда Еңлік кебе, Қыз Жібек осылары ертегілерді айтып жатқан анасын дауыс деген керемет. Осындай адамдарды еске алатын болса үлгіміз сол ғой. Біз енді спортсменді айтамыз. Енді олардың өз дәстүрлерін өзіне жүр. Бірақ халықтың ішінде істеген непосредственно халықтың тағдырын шешуге, оның несін
әлеуметтік жағдайын қарағанға, оның психологиясына көп емгі сіңірген осын адамдар бар, осылардың барлығына ескерткіш тақты әлгі не қой керек, әйтпесе өлең айтты деп біреуге мынаны қоямыз, мына өлең айтты мынаға көшені қоямыз. Өзің біліп отырсың ғой, бұл өте жаңа дұрыс көтеріп отырсың. Бұл ардагерлерде ескі сақтау үшін осындай еңбектер барлығын емес. Осыны іріктеліп шыққандар ғой бұлар, дарашын. Осының бәрі қайтыс болғаннан кейін не бір дворец салып кеткен жоқ, не балаларына бір демалып беріп кеткен жоқ. Жақсы білем мен семьяларын. Барлығы сол балаларының өзін дұрыс тәртіпке, қызым бар, ұлы бар, дұрыс тәртіпке, білімге тәрбиелеген адамдар ғой. Сондықтан оның рас, енді ол осылай жүргенде біз айтпаса кейінгілердің ішінен болар енді кейін, бірақ әйір еткі болады. Себебі адам психологиясының көбі мына ақшаға басқаға ауысып кетті ғой. Сондықтан рахмет сен әңгімелескенге сенімен. Сен енді өмірдің көбін көрген адамсың ғой. Ауыртпашылықты да көрдің, жетімдікті де көрдің, жетпегендікті де көрдің, жетістікті де көрдің. Сондықтан мына сенің енді мынау меншік зданиең, мына телестудияң ғой, сонда отырмыз. Енді саған да көп рахмет. Анда санда осы ардагерлердің жағдайы қалай деп сен сұрап қоясың менен. Сенің алдыңда мен жауап беріп отырамын кейде. Бұл жерде емес. Білген жақсы ғой. Білген жақсы. Анада бір ойым, өзім балалық шағым ойыма түседі, кейде отырасың, кітап оқисың, сол кітаптан шыққанда ойында шығар, ақсақалдар кешке жақын жиналып алып, ауылдың сыртында бір дөңі бастырып отыр, қандай әңгіме құрушы. Ойбай, оны рахмет, сен есім алып, мен өз әкемді есім алып отырмын. Анау қыз емшек. Сол біздің үйдің шетте тұрады. Сағат сол 11-ге таман келеді, 5-6 жыл ақырындап түстенген келеді. Ана анам марқұм шайды керемет қылып дайындайды, аналар шай ішіп әңгіме, соң кешкі батқанда ар жағымызда кішкентай кішкентай дөңдер бар тау, соның үстіне шығады да ауыл көрініп тұрады, зират көрініп тұрады, анау знаменка көрініп тұрады ар жағынан, соларға қарап әңгімені соғып отыратын ғой. Бұлардың айтқанын мен көбінесе, бұлардың кішкентай кезімізде мәлгәждер деген үлкен адам болды, мына Қоянды жәрмеңкесіне барған Смағұл деген осыннан бір үлкен борец болған екен біздің елде, соны апарып ана Көкшетаудың қара балуанымен күрестіріп, сол ат бәйгелер апарып жүрген, сол кісі әңгімесінде керемет айтатын. Сонда бізді Зарқым деген өліп кетті 13 жасында, керемет бір 70 жасында көрген бала еді, сол жаңғыз баласы. Сол осы айдай бала болатын, енді маңдайы да көзі де тостаған деп. Сол мен соңы мына павлодарда профессор бар қазір. Төлеуғазы, білесің оны, Төлеуғазы. Ол енді технический наука қой. Сол от жатқызып қояды да, мың бір түнді бөліп бөліп, енді әлгі аузымыз шаршап бітеді ғой, тіліміз көрмеліп бастағанда, әй сен қояды, енді сен оқы дейді әрі қарай. Сөйтіп әлгіні оқытып отырады. Сондай ақсақал, кейде тыңдап отырамын мен әкемнің қасына жүргенде. Ана Қоянды жәрмеңкесін айтқанда керемет айтады ғой бұлар. Ой, бұл Қажымұқанмен болған бірге қымыз ішкендерін айтып, сондай өмірлер ғой тарихи. Сондықтан әлгі өзің айтпақшы дөңге барып отырады деген, бұлардың әңгімесін бәріп, сонда бейбітшілік соғысты айтып кетеді. Енді ол біз ана кімді Сталинді дурак анау мынау деп жатырмыз ғой, олар Сталинді күні бүгінге шейін мыналы, қазіргі жүргендер Чербицкий деген бар. Сталин болмаса баяғыда немістің астында жүретін едік біз деп соғады болды. Сондай нәрселер бұл деген. Ескі тарихи өткен өмірлер ғой енді. Анада бір қызықша ақсақал болды осында келіп. Әңгімесі де қызық. Мына бері дейді. Жауыз дейді, енді оны шығып болған шығар. Бері болмаса атым қарушық болып жетті. Оны ұстаз. Маленковқа тапсырған деп сөйледі. Жаңасы өзің айтпақ, саясатты. Маленков өзі жуаса да мұны алып жүрелмеді, сонан кейін Стекенгді Сталинді ананықына апарып тапсырды ғой. Ол келіп Курчатып тұрды тұрды дейді, ол шығарды дейді. Оның залымдығы, егер атым болмаса, бізді баяғыда шет мемлекет бәленбай қаланы құртамыз деген жоспар болған деп соғып отыр. Болды ғой. Сол береді дейді, мына екі жағы бірдей дейді. Ал енді өзің қарап отырсаңыз тарихи, оның берген суреттері, Хрущевтікі де солай, жартысы қара, жартысы сары. Ең қызығы, бомбаны жарамыз деген кезде,
мактап жазган, бомба жарылып, несине десе, мынаны мынаган сынады, мына мынаган сынады, мына медаль болот. Ал эми жарылмаса мына натап жазган соттай биз деген кагаз кадрескай бар экен. Несине жыйнактап койгон, э? Жыйнактап койгон. Ой Алла деди ки, элди билмеген көп. Мынау тагы бир айтатын эсте калган, мына биринчи катчы болуп келген Рамазанов. Оо, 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 одан кийин Кубашев келди, анын жүрүш-турусу иси бөлөктүү. Одан кийин марқум Бозтай келді ғой. Өте салмақты, ақылды, білімді адам еді. Мудрый адам болатын. Мысалы, полигон жауы, мен енді жоғарғы кеңесінің депутаты болдым ғой, бірінші сазыпты. Ол үлкен сазық ғой, 12-ші сессия. Сонда кешірім Бозтай 4 рет кеп Ерхан Сөйте сөз сөйледі ғой. Бос полигон туралы. Осы анау қайнар синдромындағы жазылғанның бәрі қанша қырылып жатқан, ешқандай көмек болмаған. Бұл ал қазір біреулер анау жапты, мынау кетті, мынау бітті дейді. Оны біреуді көз алдымыздан омырып. Біз ол кезде ержетіп, мен уже совхоздың директорымын. Ол үлкен совхоздың. Саха директор болып қалған кезім. Сондықтан соның бәрін білеміз ғой енді. Оның үстіне анадай саяси жоғары кеңесте отырмыз. Сонда ана кісінің сөйлеген сөздерінің бәрі күні бүгінгі. Сонда жылап тұрып сөйлеп жатты ғой сол кісі. Алдай. Мынау халқым. Сонда біреулер анда айтты, шығыс Қазақстаннан басқа халық жоқ па деп. Әй, сен рақатта жүрсің, Сібір Қазақстан. Сен Көкшетау тоғайдың ішінде боздық жүрсің. Аналар у жұтып жүрген жоқ па деп. Ана кісі солай орысша айтып сөйлеп сөйтеген. Осы кешірім бастайдың несі көп. Кім өзіңнің досың Пигабаевты жазып кетті ғой. Көп жазды ол. Көп жазды. Сондай жағдайлар енді. Ана Ғафиз Матаевичтің екінші рет Абай ауданына бірінші қатысып баруына Рамазанов қатты әсер етті. Да. Қатты әсер етті. Кейінде жолығы барлығы бір интервью алғанымда сол кісі айтып отырды. Әрең көнді қапекең деп. Онда ойым семей болысында Абай деп айтады. Абай елінде. Абай елінде сонда бір басшы болу керек. Сон Абай елі ол үлгілі ел болу керек. Ол соны жасады деп сөйтті. Ондай дарынды, ондай басшылар сирек кездеседі, қатты алып біз де солай ойлаймыз ғой. Мен онысын білмеймін, бірақ дұрыс жіберген ғой. Осы ана ол кезде экономикамызда мына әлеуметтік жағдайдың бәрі басқа заман ғой. Сол кезде мына Абайдың рухын көтеруге қазақтың халқының осындай баласы туған соның ұрпағы, соның жері осының бәрін келтіргенге Ғабез Мұнайшының еңбегі өте зор. Еңбегі зор. Оны білетін адам ғана айтылады. Қатал адам болды, ақылды адам болды. Өзі сондықтан өзімізге ақыл айтып отыратын. Енді пенсияға шыққанның өзінде де ол кісі жатқан жоқ еді. Иә. Анау әлгі бүгінгі Жидебайдағы қорықты қалай көркем деп жастарға ақыл айтып. Сол кісі ғой, соның жанында жүрген. Істеген. Енді анау сіз ойлаңыз, енді анау әлгі кімнің Абайдың 70 жылдығы, 90 жылдығы жатады, 100 жылдығы. Сол жаңа 100 жылдықтардың кезіндегі Ғабез Матаевичтің мұның дарындығы мен өзінің несі тұлғасы мен келбетімен адамды алады ғой, сөзімен. Сол бір ерекше адам ғой бұл кісі. Ерекше адам марқұм. Есті ол көбінікі қала бермейді. Бұл кісінің ана сөйлеген сөзі, жүрісі, ана көзі, соның бәрі көз алдымызда қалып тұр ғой. Үлгі өнеге ғой, тәрбие. Әрине. Енді көргендер, сіздер айтып отырсыздар, көрмегендер енді біреу біледі, біреу білмейді. Дұрыс айтасыз. Енді бір керемет ниетте бұл. Сіз еске алып отырғаныңыз дұрыс болып тұр. Мына өткенімді ойлап, кішкене ағаларыңды сырласаң, өзіңе де бір кішкене ақыл кіретін сияқты, санаң ұстатын сияқты. Дұрыс айтасыз. Несіне дедім жоқ. Керемет дүниелер ғой бұлар енді. Жаңағы Сембаевтың өзі сөйлегенде баритон дауыспен сөйлегенде құдай ау бойы көп кішкентай дауысы әлгі жаңағы байжаттардан келмес кермес. Ал енді бір айтатын нәрсе Омаров Сембаев мынау әлгі бүкіл совет одағының кезінде обкомның хатшылары бар ғой, соның ішінде бүкіл совет одағының кезінде ең ішіндегі жасы осы Нәсім Ибраевич болған, жасы жастай болды ғой. Соның бұл кісі бірінші келгенде мен өмірімде қалғоздамын, онда ол прокуратурада жиналыс болды. Сонда қап қара шаш, бірақ алдында мынандай бір не болатын, әппақ жолақ ұяу есіңде шығар енді. Соның жас кезі ғой. Сол кезде солай көргенбіз. Кейіннен енді қарым қатынаста болдық,
көп ақылын айтты. Маған айтатын, сенің жақсы жолмен келе жатсың, адалдығың әрқашан жеңеді. Түбі солай болады. Ештеңеге қызығушы болма, өзіңді өзіңе жете зарплатың бар анау деп соң, ой ағам ойыма да келмейді ол деп. Сен соңғы мына еңбек істегенде ағырына шейін жеткізді. Осының бір ақыл болды ғой. Ақыл болды ғой. Неше түрлі басшылар болды ғой, соларға ақсақалдар кедегенде солар ойға алып отыр, жаңағы өзі сияқты директор болған. Бір эпизодын айтады, Карпенко неге барды Абай ауданына? Бірінші хатшы Ғафиз емес, бұл мұнда Уәлиев шығар. Жоқ, одан бұрын да сәпсі, мен директор болған. Содан анда жүрді, бәрі директордың айтады. Кәрім Нұрбаев қой. Иә, Нұрбаев, мақым сол кісі болса керек. Бәрін айтатын директор, машинамыз жаман, машина керек деп. Содан кейін анау кісі Қызыл Тозда тұр дейді. Тұрмыз дейді. Бәрі директор машинаны сүзіп қойды, өзі жүріп өтті дейді. Содан кейін айтты дейді. Мен қазір ана Саржалға барамын, кімге жұмыс кешігіп келеді, жұмыстан шығасыңдар деп бәрі айдаған қойды. Сонда ана сұрақтан қалай құтылғандығын айтып отыр. Көрдіңіз бе? Билет машина жоқ қой. Иә. Адам келмесе кеттің жұмыстан деген сұрақ. Солай болды ғой. Тентек мінезі басшы тапқан жоқ. Солай болды. Қызық қызық ақсақалдар болған неше түрлі көрсеткенді. Аманолла солар Абай ауданына қатты көңіл бөледі, Абай ауданы сонда ана кісі әдейі жібердім деп. Ал енді сонда мына сіз өңке анау әлгі енді мына ауыл шаруашылығын айтып ана кім агроном ғой Рамазан, анау кім хубар зоотехник, а мына кешірім болсайшы бұл геолог политех. Ал енді сонда ана Рамазановтың біздің облыстың структурасы ол кезде әлгі бір пленумның шешімі дейді, ЦК-ныкі дейді. Мына барлығы мына біздің жеріміз құнарлы жер аз ғой. Соны арашаймен жерді аз сол кезде Рамазан дегенде. Сол кезде бұл кісі мына направление животного отсын көтермей болмайды. Мынандай даладақ, мындай жайылым бар, мынандай кадрларың бар семейдің деп. Сонда сөйтіп бұл кісі структура пассивный площадьті өзгертті де ана зерноның орнына мынау летний травы салды. Корм. Бұл үлкен қаулы қабылданып, ЦК-ның қабылдап болған шешімі сөйткен. Енді бір екінші айтатын марқұм кім Еремика Семенович Анатолий Семенович. Жақсы қарым қатынаста болды, қатты сыйластық болды. Сол айтады, енді өткен өмір ғой. Қуашып келіп, енді көбін бір кішкене соттағандар соттатып, олардан алып сөйткен бір заман болды ғой, өзің білесің оның ортасында жүрдің. Сонда ЦК-ға бардық дейді, барғаннан кейін обязательно ана қонаққа кіріп шығады дейді, председатель облсполком мен бірінші хатшы. Соны кіріп едік, ана кісі көңілсіз қарсы алды дейді. Соны сразу құбашыққа тиісті дейді енді. Өткен өмір ғой. Соны айтты дейді, бұда немен деп айтты дейді, я ты кончай деп айтты дейді. Оның іші жат сен Палатинский кадры, Кузнецкий кадры сен Палатинский облыс деп айтты дейді. Соны кім айтады? Анатолий Семенович. Соңынан соңы не болды? Басымызды сырақтатып шықты кабинеттен. Міне көрдің бір сурет, бір қырынан өткендердің еңбегін ойға алып отырмыз. Бұл бір ғанибет әңгіме, жақсы әңгіме. Осында енді әркім істеген ісін ойға алып отыру, әркім істеген еңбегін бағалау, еске салу, қатарлас жүрген адамдарға рахметін айтты ғой бұл. Жақсы бәке. Аман болыңыз. Мен де тілектеспін, творчестволық табысқа жете беріңдер, дендеріңіз сау болсын, ауырмайық, аман болыңыз. Жақсы болыңыз.